Ақтөбеде ондаған шаруа қожалықтарының басшысы әкімдік алдына жиналды. Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк тимесін басты ұмытпаңыздар. Ақтөбеде ондаған шаруа қожалығының басшысы облыс әкімдігіне жиналды. Олар жем алу мақсатында үйлестірілген миллиардтарды беруді талап етуде. Айтуларынша шаруа қожалықтарына берілген 8,4 миллиард теңге фермерлерге әлі 2,9 миллиард теңге берілмеген деп хабарлайды Диапазон басылымы. Басылымның хабарлауынша фермерлер Ақтөбеге Темір, Мұғанжар, Айтеке би, Ойыл, Байғанын және тағы басқа аудандардан келген. Олар мал шаруашылығымен айналысып, жылқы және сиыр өсіруде. Белгілі болғандай, субсидия осымен 3-ші жыл қатарынан беріліп отыр. Алайда оған кейбір фермерлер қол жеткізе алмаған. Осылайша, шаруа қожалықтарының басшылары облыс әкімдігіне келген. Фермерлермен кездесу ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы Исатай Испағанбетов, өңірдегі облыс әкімдігінің орынбасарлары Гүлқасима Сүйтенбаева мен Бұлбұл Елеуқасынова шыққан. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.